Бәне сәлем, желде Кенесарханның басын Қазақстанға қайтару жайын талқылау тағы басталып кетті. Оған себеп болған Шохан Уәлиханов атындағы тарих институтының директоры Зиябек Қабылдиновтың жазбасы. Ол кісі Кенесарханның басын Қазақстанға қайтару бойынша комиссия құрамына мүше болғанын айтып, тіпті Кенесарханның басы қайда екені табылды деп жариялап үлгерді. Дегенмен көбі Болат Нұрсәлім секілді, ол бас Кенесарының кімі жоқ па, біз қайдан білеміз? Ресей ғалымдары фальсификация жасамағанына кімге біл деп сұрақ қояды. Самат Нұртаза, шынымен Кенесарханның басы екені дәлелденсе, онда бүкіл ел болып, оны Түркістанда арулап жерлеуіміз керек деп отыр. Бірақ Бауыржан Карипов, Кенесарханның басын Қазақстанға алып келді делік, одан халықтың еңсесі көтеріліп, рухы аспандай ма деп сұрайды. Бұл сұраққа Мұхтар Тайжан, Кенесарханның басы елге оралса, ұлтымыздың рухы мен күш-қуаты қайта оралады деп жауап берген екен. Сәбит Байтенов, өлген Кенесарханның басын қайтаруды емес, шетелге кетіп жатқан тірі бастарды қайтаруды ойлауымыз керек деп жазады. Арман Қасенов, Кенесарының басы елге оралған соң, елдегі коронавирустың таралуы мен экономикамыздағы инновацияның дамуы сияқты проблемалар шешімін таба бастайтын шығар деп әзілдепті. Сонымен менде бүгінге осы, Азаттықтың желідегі парақтарына жазылып қойыңыздар, жиірек лайк басып, көбірек пікір жазып тұрсаңыздар тек қуанып қаламыз. Келесі кездескенше.